Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен өте керемет болып шығатын сүзбелі печенье жасайтын боламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Бір жұмыртқаға қантымызды қосамыз және де аз ғана тұзымызды қосып жақсылап араластырамыз. Оның үстіне сары майымызды саламыз. Бізде сары май міндетті түрде бөлме температурасында болу қажет. Оның үстіне сүзбемізді салып жақсылап араластырамыз. Ұнымызға разрыхитель қосып араластырып аламыз. Ұнды міндетті түрде електен өткізген дұрыс. Мен алдын ала електен өткізіп дайындап алдым. Енді ұнымызды жаңағы сүзбемізге салып, жақсылап араластырып, қамыр жасаймыз. Осындай жұмсақ қамыр жасап аламыз. Қамырымызды теңдей етіп екі бөлікке бөліп аламыз және де кішкене дөңгелетіп қоямыз. Қамырымызды жұқа етіп жаямыз, шамамен 2-3 мм болу керек. Осындай формочкамызды алып, дөңгелек етіп ойып шығамыз. Осылай үш қамырымызды біріктіріп, әдемі етіп, роза гүл шығарамыз. градуста қызып тұрған пеште 20-25 минуттай пісіріп аламыз. Қыздар, міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте керемет болып шығады. Жұмсақ, тәтті, шаймен ішкенге өте керемет. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет, аман болыңыздар және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.